Бөрлі ауданында «Заман» атты жаңа театр ашылды. Енді бөрлік жастар өз шеберлігін шыңдап, шығармашылықпен айналысуға мүмкіндік мол. Әзірге ұжым құрамында 10 әртіс бар. Театр жұма көрермендерге жазғы қар қойылымын ұсынды. Айта кетейік, бұл ауылдық жерде ашылған өңірдегі екінші театр. Пандемия әлемді әбігерге салып, дүниені дүрс үлкіндірген жасырын емес. Қашанда тосынан келген қиындықта сабырмен, ақылмен, ұйымшылдықпен жеңген еліміз бұл жолғы сынақтан да сүрінбей өтті. Дегенмен қысылтаяң шақта қарабасының қамын күйттемей, қара халықтың халын биік қойған дәрігерлердің бүгінгі күннің батырлары екен мойындадық. Театр ұсынған қойылым сол ақхалатты абзал жандар мен басты байлығымыз денсаулықтың қадірін түсінуге шақырады. Трагедиялық қойылымның негізгі мазмұны өмір алынғандығы көрерменге ерекше әсер қалдырады. Ауа жетпей өппесі қысылған жұрттың қиналғанын көрген басты кейіпкер Марфуғаның жүйкесі сыр бере бастағанда туған ұлының да осы індеттен көз жұмғанын біліп мүлде есінен алжасады. Қатты жаман ауру, уақыт санам араны аш қасқырдай жайпап келеді. Баланы анасынан, елімді арасынан айырған жалмауызды ойлап тапқан адамды қарғызатсын, қарғызатсын! Осындай қойылымға бірінші рет шығым. Негізі мен арман болған еді. Арманым орындалды деп айтам. Өте ауыр рөл берді, бірақ мен оны алып шықтым деп ойлаймын. Қиындықтар болды әрине, иә. Режиссерлермен жұмыстанып бәрін дұрыстадық. Бұл қойылымның негізгі мақсаты халыққа берер ойы осы бір барлығымызға да карантин уақытында осы бір індет осы халқымыздың басына келген қай-қай нәрсенде құрметтеуіміз керек екен, қай нәрсенің бағалы бізге, қай нәрсе бағалы екен барлығын үйретті деп ойлаймыз. Сондықтан осы бір қойылым арқылы халыққа бір шағым болсын, осы өмірде тек қана ол ақша емес екен, басқа да бір құнды нәрселер емес екен, ең құндысы ол денсаулық екен, отбасы екен. Сол нәрсені халыққа көрсеткіміз келді. Мағыналы қойылым көрерменге терең ой салды. Рөлдерді шынайы сомдай білген актерлердің өнері көпшілікті тәнті етті. Бір ерекшелігі өнер ұжымының құрамы сансала мамандарынан құралған. Бірі мұғалім, бірі техникалық мамандығы иесі, енді бірі мектеп оқушысы. Дегенмен олардың барлығы театрдың өміршең болуы үшін аянбай еңбек етіп, бар күш-жігерін жұмсап көрерменге салиқалы ой тастар, қойылымдарды сахналау үшін аянбайтындықтарын айтады. Көмектесуді қалап, қолыңнан қайран келмеу. Мен Марфуған баласынан айырылып, кішкене есінен алжып кеткен рөлін сомдан олмаған оңай болған жоқ. Мен мамандығым вообще басқа, негізі мамандығым механик. Өз салам бойынша жұмыс жасамағандықтан ба мүмкін. Өте қиын болды, бірақ деген режиссерлер көмектесіп, қайта-қайта кеш-кешін дайындап, алып шықтым деп ойлаймын рөлімді. Театрда тұрақты режиссер жоқ, бірақ бұл жас актерлердің кәсіби біліктілігін шыңдауда мүмкіндік жоқ деген сөз емес. Өйткені енді түрлі ауыл аймақтан шақыртылған режиссерлер өз тәжірибелерімен бөліседі. Сөйтіп актерлер әр қойылым сайын сабақ алып шеберліктерін шыңдамақ. Әртүрлі қаладан, ауылдан режиссерлерді шақыртып, әртүрлі жанрда спектакльдер ойнап, өзіміздің Заман театрының репертуарын толықтыру, көбейту, сонымен қатар жас режиссерларға егерде қолқа салып өздерінің жақсы спектакльдерімен пьесаларын жазып келетін болса, қош келдіңіздер. Әрдайым есігіміз ашық, біздің актерлар ойнауға, сіздің ұсынған жаңағыдай спектакльдеріңізді ойнауға дайын әзір. Театр ұжымының арманы асқақ, алдымен шектеулер аяқталғаннан соң ауыл аймақты аралап саф өнерге сусындаған көрерменге алғашқы қойылымды қоюды көздеп отыр. Облыстық республикалық театр фестивальдеріне қатысуда шығармашылық ұжымның алдағы жоспарларының бірі. Айым Ғабілбарғыз, Александр Овчинников, Талғат Мұқанов, Ақжайық арнасы.